Тараздағы Жамбыл жылу кәсіпорнының қызметкерлері басшыларына қарсы шықты. Себебі кәсіпорын директоры бізді жеке шаруасына жұмсап құл сияқты көреді дейді. Сөздеріне сенсе, қора тазалау, мал бағу, құрылыс жүргізу сынды жұмыстардың бәріне жегеді екен. Одан бас тартқандар қудалауға ұшыраған. Шыдамы шегіне жеткен қызметкерлер бүгін компания директорына қарсы шықты. Ал басшының өзі басқа жұмыстарды қоса атқарудан еш сөкеттік көріп отырған жоқ. Тек құбыр жөндейтіндер бір күнде әмбебап маманға айналған. Басшымыз құрылыстан бөлек мал баққызып, қора тазалатып қояды дейді жиналғандар. Тараздағы жылыту мекемесінің қызметкерлері Қостанайда осындай азап көрген. Қолдарыңызды көтеріп қойыңыздар. Мен Жамбыл жылудың жігіттері Қостанайда Тимирязевкеде істеп жатқан жұмысымыз. Міне. Біз қазір не теплоэнергетика, а строители, кладчики, монолитчики. Тұрар Рысқұлов ауданына іссапармен кеткендер бөтен қаладан бірақ шыққан. Әрі істеген жұмысымыз мұндағыларға ұнамай, Тараздағы басшымызға шағым түсірді дейді. Ол бірден жұмыстан қууға пәрмен берген. Учредитель, енді жасырмай айтайын, Арман Захарапович деген кісі. Аха, қазір бізде Жамбыл облысы мәслихатының депутаты. Вот сол кісіге Қостанайдағы управляющий Аман деген кісі жіберген списікті, 5 адамның списігін. Сол жақта қайтамыз деген жігіттердің бәрін жұмыстан шығар деп. Ызалы топ бар шындықты жайып салды. Сөздерінше, биыл қаланың тең жарымы жылусыз қалуы мүмкін. Себебі маусымға дайындық жұмыстары тоқтап тұр. Әрі қатты аязда апат болуы ықтимал екенін айтады. Өйткені мазут пен ыстық су сақталатын цистерналардың әбден тозығы жеткен. Басшылық соны қағаз жүзінде ауыстырып, баяғы қалпында қалдырды дейді. Аварийный бак істен шыққан күні мына 3 микрорайонымыз жылусыз қалады. Баяғыда былтыр болған екібастұздағы жағдай осында орын ала ма деп біз қорқып отырмыз. Міне осы микрорайондағы магистральный жылу желілері дейміз, олар да ауысқан жоқ. Кәсіпорын директоры дәл осы жағдай бойынша нақты жауап бере алмады. 75 қазандықтағы цистерналардың жай күйін жатқа білу мүмкін емес деп құтылды. Ал қызметкерлерді басқа жұмысқа жегудің еш сөкеттігі жоқ дейді. Біз енді сенімгерлік басқарушы компания болғаннан кейін келісімшарт бойынша бізге қандай жұмыс береді, сол жұмысты атқарамыз, соған біз тиісті жаңағы ақшасын аламыз. Мысалы, жаздың күні елдерге айлық беруіміз керек. Сондай мәселелер. Қандай жұмыстар атқарды Қостанайға барды? Ну, құрылыс жұмыстар болды, пассивной жұмыстар болды, енді ауыл шаруашылық жұмыстар болды, сондай жұмыстар болды. Сол нәрсені істеу заңға қайшы емес қой? Заңға қайшы емес, иә. Наразы топ бүгінгі шудан кейін де қудалауға ұшырауымыз мүмкін деп қорқады. Сондықтан құзырлы орын өкілдері бұл істі бақылауға алсын деп талап қояды. Әрі 600-ге жуық жұмысшысы бар Жамбыл жылу мекемесінің қайта мемлекет меншігіне өтуін қалайды. Тек сонда жалақымыз өсіп, жағдайымыз жақсара ма деп үміттенеді. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК, Тараздан.